барып ана жерге барып құран оқып қайтайын, 3-4 шақырым жерде жеті әулие жатыр, соны белгілеп басын түсіріп тілек тілеп кетейік. Бұл енді ол жерде ол кісілер тақуалар кезінде мынау тақуалықты меңгерген, сондай әулиелікке жеткендер болар, бірін бірін таниды, сол жерге келіп жерленген екен да айналып келген. Сондықтан біз енді ол дәрежеге біз жеткен жоқпыз. Бұл жерге рұқсат беріп тұрған енді әскер ғой, соғыс қазір майданда. Сондықтан Абылай хан атаның басын көтеріліп бізге рұқсат берген соң, ал енді ана жерге біз ертең тақуалымыз жетілген кезде сол кезде ол жүрекке жалғануға келетін. Ал барып қайтамыз онда? Жеріне барып жатырмыз, қар жауып жатыр. Аяқ астынан бірдей. Аяқ астынан қар жауып жатыр. Тамаша мына. Табиғаты деген өте тамаша. Нағыз хан тұратын жер екен. Үрпек деген жерге барады. Үрпек деген алтын, Үрпек деген алтын. Тоқтады. Мына түсірі бар, сосын мынау тұрған анау тұрған жоғарыда үрпек. Ана үрпек? Иә, үрпек. Сол үрпектен бері төмен етегінде тұр. Ең бірінші үрпекте осы айтады. Басында бір бар дейді. Ал мына жерде енді кішкентай жас бейіттер де бар, бірақ негізі бұл жерде жеті әулие келіп жерленген. Жыл бұрын деп тұр. 200 жыл Абылай хан аталарынан кейін болған. Бұл кісілер енді бірін-бірін таныған дейді. Жан жақтан енді қандай ұрудан болды. Бірақ негізі менің енді ойымша бұлар сол сопылықтың жоғарғы дәрежесін меңгерген. Бірде жеті жұлдызбен байланысты. Яғни жеті жұлдыз бұл жердегі жеті әулие. Кейін біздерде мынау ымыртта жол көрсетеді дейді. Ымырт деген ол қандай? Біз енді мына күннің ымырты емес, мына тақуалықтың бір деңгейі болады жоғары. Сол екі кезең сол адам. Сол жақындаған кезде әртүрлі мынау кедергілер болады. Сол кедергілерден өтіп жол көрсететін осы жерде ақпарат береді біздерге. Яғни маңдай көзге ақпарат ашылатын. Бірақ қазір бізге рұқсат беріп тұрған жоқ, бізге тек осы жерге мына қоршайсыңдар да жеті әулие деп жазасыңдар деп белгісі. Жеті әулие деп. Кейін бұл жерде жер ұйықпен байланыс, жер ұйықтан хабар алады. Жер ұйық деген сөз ол мынау жердің ең төменгі қабатынан хабар алатын, яғни жаратылыстың барлық сырларын осы жерден анықтауға болатын болады. Бұл да бір енді үлкен құлшылық орны болады. Әзірге біз енді бірінші сіздер келіп тұрсыздар. Бұл да үлкен бұл дәреже. Бұдан кейін енді Құдай қаласа жаңағы Назарбаев айтып кетті ғой, кез келген жерді тауып алып қабірлерді киелі орынға айналдырмаңдар деп. Сол оның өз мына пейірліктің ықпалы ғой. Қайта біздің осындай тығылып жатқан орындарымыз бұл тұрған Алланың берген нұрының шығатын орны болашақ. Болашақ біздің мына тақуалықтың жоғары деңгейіне жеткен қазақ халқына берген несібе. Бұндай жер ешқандай түркі мемлекетінде жоқ, бұндай орындар ешқандай бұны әлемде жоқ. Сондықтан қазақ еліне тартылатын барлық мирас қоз аманаты кітабы осы жерден ашылдайды, осындай жерлерден. Мінекей қазір 18 Абылай хан атаның қасында жатыр, жеті осы жерде жатыр, барлығы сонда 25 санға келіп тұр мінекей. Сосын енді бұл жердің қазір қараңыздар, бұл жердің саны 27 Құран сүресіндегі уақиғамен байланысты. Уақиға сүресін оқысаңыздар, мінекей осы жермен байланысты Алла тағаланың бір дерегі болады, хабаршы. Ал отырып Құран оқиық. Алладан мерейт, пайғамбарлық бірлерден қолдау беруге нәсіп ете көр. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم خلق السماوات كل شيء نقصينا في ماء مبين وادرك ما سكن كان إن شاء الله المرسل يرسل وسنانين فكذا قم بما يسأل سمح الله إليك مرسلهم осы құран аяттарына бұл алған басып келген қадамымызды беріп жатқан садақаларының сауабын осы жерде мәңгілікке орын тепкен жеті әулиенің ұрықтарын және бұл жерде аттары аталмай жатқан біткіл аруақтардың ұрықтарын біздердің жеті әулиетіміз жеті атақан жеті нағашы ұрықтарымыздың ұрықтарына Абылай хан бабамыздың және Абылай хан баласының жанында жатқан біткіл аруақтардың ұрықтарына я рабымыз алла кімге қаласаң мүлік бересің, қаламасаң тартыласың, кімді қаласаң қадырлығансың, қаламасаң қор қыласың. Бар игілік өзіңе түнде күндізге күндізі түнгін әнінің өлден тірінен өлі шығын сол сияқты кімге қаласаң шексіз несібе бересің. Я Раббы Алла біздердің
біздердің Алла Тағала бізге не қажет екенін өз бір өзіңе ғана аян. Я Раббымыз Алла, бізге ата жол ақ жолымызды халқымызға, елімізге бағжа етіп, осы жерде жіліген жетәуленің алтын Құранның 57 сүресін біздерге қолдауын беріп, сапарымызға сәттілік, жолдарымызға оңдылық, алдағы істерімізге бағыт бағдар жауап беруге нәсіп ете көр. Раббина тина фидина хасанатан фил ахирет хасанатан киннаган рахматика Аллаху акбар. Амин. Осы жерден хабар алатын. Бұл жерге енді көп адамдар келмейді, бұл жерге тек тақуалық пенен ғана сондай өзіне сол жолға ахиреттің жолында жүрген адамдар ғана келіп зираттайды, соған бір есебі беретін жер.